Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге барлығыңызға белгілі өте дәмді болып шығатын зебра пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Рецепті көрмес бұрын арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Таза ыдысымызға ең алдымен 4 жұмыртқа, шымшым тұз және қантымызды қосып, массамыз 2 есе ұлғайғанша жақсылап миксерлейміз. Міне біздің массамыз 2 есе осылай ұлғайып, әппақ болуы қажет. Сол кезде біздің пирогымыз өте жақсы көтеріледі. Сүт пен сұйық майды қосып, тағы да араластырамыз. Енді өлшенген ұнның үстіне 1 шай қасық қамыр қопсытқышты қосып, екеуін араластырып, массамызға аз-аздан салып араластырамыз. Міне біздің қамырымыз дайын. Енді қамырды 2 бөлікке бөлеміз. Бір бөлігіне 2 ас қасық ұнды, келесі бөлігіне 2 ас қасық какаоны қосамыз. Араластырып алған соң, міне біздің 2 қамырымыз дайын. Енді оны формаға 1 ас қасықтан кезек-кезек салып шығамыз. Мендегі форманың диаметрі 22 сантиметр. Міне осылай кезекпен кезек барлық қамырды салып шығамыз. Енді ағаш таяқшамен осылай әдемі өрнектерді салып шығатын боламыз. Міне біздің пирогымыз пісуге дайын. Енді оны 180 градуста 45-50 минутта пісіреміз. Енді оның піскенін ағаш таяқшамен білетін боламыз, яғни ағашымыз құрғақ болса, пісті деген сөз. Пирогымыз пісті, өз қалауларыңыз бойынша осылай шоколадты ерітіп жақсаңыздар болады. Қонақ келгенде өте жылдам дайындалатын пирогтың бір түрі өте жақсы көтеріледі. Менің рецептпен жасап көріңіздер. Міндетті түрде арнама тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қазақ каналының әрі қарай дамуына үлес қосқандарыңызға мың алғыс. Барлықтарыңызға рахмет.